енесіне у берген келін. Бір ауылда бір қыз өмір сүрген еді. Дәстүр бойынша ол жігітінің үйіне келін болып түсіп, енесімен бірге бір шаңырақтың астында тұрды. Алайда оған жаңа тұрмыс ұнамаған еді. Енесі оған үнемі бір нәрсені үйретіп, дұрыс істемедің деумен болды. Бір күні таңертең қыз бақсыға барады. «Не жағдаймен келдің, сұлу қыз? Жігітті қарату үшін бе?» деп сұрады қарт. Қыз оған: «Жоқ, менің сүйікті жарым бар, бірақ оның анасымен тұра алмаймын», деді. «Менен не қалайсың? Өтінемін, оны уландыруға көмектес. Осымен бақытты боламын деп ойлайсың ба?» «Жарайды, саған жаным ашығандықтан бір у беремін. Оны шайға қосып, қайнатып беруің керек. Бірақ саған айтар кеңесім бар». «Қандай? Не айтсаң да